Быйыл Қазақтың соңғы ханы Кенесары Қасымұлының туғанына 220 жыл толып отыр. Осыған орай Сәбит Мұқанов атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапханада жиын өтіп, онда хан Кененің ерлікке толы өмір жойлы жайлы айтылды. Бүгіндері елінің тәуелсіздігін сақтау жолында ұлт азаттық көтеріліс жасап, қасыққан қалғанша күрескен Кенесары ханның бас сүйегін туған жеріне қайтару жөніндегі мәселе өзекті болып отыр. Оны ғалымдар бұрыннан бері айтып келеді. Солардың қатарында Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінің профессоры Зылиқа Бимаханова да бар. Тарихшы даңқты тұлға жайлы 7 ауқымды мақала жазған. Осыған дейінгі кейбір деректерде қазақ қолбасшысының бас сүйегі Эрмитажда деп айтылып келген екен. Бірақ соңғы мәліметтер оны жоққа шығарып отыр. Сол кезеңде өмір сүрген, яғни ақсақалдардың өзінің айтуы бойынша қалған деректерді айтатын болсақ, сол деректердің өзі бізге бүгінгі күнде енді нақты енді айтатын болсақ, омбыға келіп тірелді, Сібір жеріне келіп тірелетіндігі. Сондықтан, яғни Степан Резімовтің айтқан мәлімдемесі, өйткені бұл Эрмитажда бұл яғни ненің бастың, яғни Кенесары ханның басының жоқ екендігін бірнеше дәлелдемелер келтіре отырып, яғни айтқан болатынды.